Темірде құрылыс жұмыстарының жоспары ауқымды. Мектептер күрделі жөндеуден өтеді. Шұбарши және Шұбарқұдық елді мекендеріне 60 орындық мектеп жанындағы интернат пен 320 орындық мектеп салынады. Нұрлы жол бағдарламасы аясында Шұбарқұдық ауылының су желілері жаңартылады. Кейбір ауылдарға көгілдір отын тартылып, ауылішілік жолдар күрделі жөндеуден өтеді. Аудан орталығындағы емханаға баратын жол құрылысы проблема болып еді. Оны биылғы жылы асфальт жамылысы су жерге төселеді, оған қаржы бөлініп отыр. Сонымен қатар Шұбарқұдық елді мекенінде орталықта 8 көше асфальттанады осы биылғы жылы. Тасқопа Ақсай ауылдарының газ құбырының құрылысына жобалау сметалық құжаттамасы дайындалып, мемлекеттік сараптамадан оң қорытындысы алынды. Діни ахуалы алаңдатушылық тудыратын Темір ауданында қазір жағдай тұрақты. Дәстүрлі емес діннің жетегінде жүрген 498 адам бар. Олардың 245-і жұмыспен қамтылса, 35-і жұмыссыз. 76 адам бала күтіміне байланысты үйінде отыр. Сондай-ақ терсі ағым ұстанып келген 55 тұрғын мемлекеттің қолдауына ие болып, арнайы кәсіпкерлік бағдарламасымен оқытылыпты. Жеке дара әңгімелесулердің түсіндіру жұмыстарының нәтижесі осылай көрінді, дейді аудан әкімі. Атамекен жаңағы палатасы бар ғой. Үлкен жаңағы бағдарлама, бастау бағдарламасы болды. Соған біздер деген осы бөтен ағымдағы жүрген азаматшаларды қатыстырдық. Олар несие алмайды деп біреулер айтады ғой жаңа. Бірақ дегенмен олар бәрі де қатысты. 60 адам жинады. 60 адам. Соның биылғы таңда соның жетеуі ма, аудан бойынша жетеуі 30 миллион теңге несие алды. Кәсіпкерлік демекші, ауданда 1728 шағын және орта бизнес құрылымы жұмыс істеп тұр. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 111.6% артық. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы негізінде 3 жоба бойынша 44.2 миллион теңге несие алынған. Ісін жаңадан бастаған Қанат Төлеуғалиев 4 ай бұрын монша ашыпты. Кәсіпкерлерге, орта және шағын кәсіпкерлерге қолдау көрсетілген, жеңілдіктер бар. Сонда 2016-ның 16 желтоқсанында іске қостым. Еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығына. Ал болашақта қазіргіде толығымен жұмыс істеуде. Ауыл шаруашылығы саласында да тың өзгерістер байқалады. Биыл суармалы жерлер аумағын ұлғайтып, мал мен құстың санын арттыру жоспары бар. Осы жылдың 1-1990-да 2,15 мың тонна ет, 3,15 мың тонна сүт өндірілген. Ал салаға тартылған инвестиция көлемі 57,15 миллион теңгені құрап отыр. Гүлбағда Қайратқызы, Мерлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.